Қуат Қайранбаев, дүр әлемнің Димашы. Ей, ғаламшар, ғарышқа озған санасы, бізге де бір көз тоқтатып қарашы. Әні менен адамзатты әлдилеп, алдарына келді қазақ баласы. Құлағын түр, құлыныма, әз ғалам, Димаш менің өз перзентім, өз балам. Оның әні, аққу үні көлдегі, боз інгенін зары сонда боздаған. Ұлы дала, көк түркінің тұрағы, көк бөрінің ұлығаны, ұлы әні. Әлдилеген үні сонда анамның, атқа қонған батырлардың ұраны. Мені биіктен сұраймын, тағдырдың баспалдағын. Ешқашан ешкімге еш кез болмаған. Тағдыр солай, бізге жерден таныс мұң. Тебіндіге тек қаттырып қан іштім, азаттықтың жыры зарыққан, күркірі мен найзағайдай намыстың. Соқпағына шиырламай сон ізін, бабам салған бағза негізбін. Домбыраның шанағында күңгірлеп, күңірентіп Қорқыт тартқан қобызбын. Ебі соққан ендіргемді қымтаргім, ерім деген еншілеген сұңқарғын. Ен далада еркін жүрген еліктің, тұяғының үні деп ем тұлпардың. Міне солай, әуеледі күй басы. Ей, ғаламшар, бар нәсілді жинашы. Тамырында қан ойнаған қазақтың, шықты алдында дүр әлемнің Димашы.